Рахмет, әріптестер, мен дәл қазір орталық Азиядағы ең ұзын көпірдің жанында тұрмын. Бұл көпірдің жалпы ұзындығы 15 шақырымнан асады. Астана, Павлодар, Өскемен тас жолының басты жолдардың бірі дәл ұзын көпірдің. Бұдан бөлек 180 тонна және сағатына 120 км жылдамдықпен автопоездар еркін қатынай алатын. Бұндай көпір Ерке Ертістің жағасында екі жерде орналасқан, бірі Семей қаласында болса, екіншісі Ертіс Баян өлкесінде. Ал көпірдің жалпы құрылысы жайлы дәл қазір бізге қаз автожол қызметкері Талғат Жүсіпбекұлы айтып беретін болады. Талғат мырза, көпірдің құрылысы қандай және ерекшелігі неде, өзіңіз баяндай кетсеңіз. Рахмет. Жаңағыны айтты, жалпы ұзындығы 15 шақырым, оның ішінде 426 метр ақылы көпір бар. Қазақстанда алғаш рет швейцариялық технологияны қолданып салынған. Көпір салу кезінде 15 мыңнан астам металл конструкциясы, 140 мың текше метр бетон пайдаланылды. Бұл Қазақстанда ең ұзын көпір айтуға болады. Рахмет сізге, Талғат мырза. Ал біз қоса кетейік, бұл көпір бұдан бөлек облысымыздың екі қаласын байланыстырады. Павлодардан Ақсу қаласына жылдам уақытта жетуге мүмкіндік береді. Бұл Павлодар қаласының тек қана жалғыз мақтанышы емес, одан бөлек шаһарымызда еліміздегі ең ұзын жағалау да бар. Жалпы ұзындығы 8 шақырымды құрайды. Қала қонақтары мен тұрғындары сол жағалауда серуендеп, әр таңын сол жерден бастайды және спорт пен күш қолдануға мүмкіндіктер бар. Ал мерекелік көретін қонақтардың ішінде Павлодар қаласының жағалауында керемет кештерді тамашалауға мүмкіндік бар. Мендегі бар ақпарат осы. Студия